Ұлытау ұлтұясы, ұлан байтақ еліміздің кіндігі, көшпенді өркениетіміздің, мемлекеттігіміздің қалыптасу орталығы. Елдің елдігі, ердің ерлігі сынға түскен шақта, ұлттың игі жақсылары бас қосып, үш биі бәтуа жасап, үш жүзі мәңгілік тәуелсіздікке, бостандыққа қол созған жер. Басынған жауды тойтарды, ұлттың ұлттығы сақталды. Академик Қаныш Сәтбаев, Ұлытау ескі сөз, естеліктің кені. Және де Ұлытау кенересін Сарыарқаның кіндігі деп айтуға болады. Сондықтан Ұлытау жоталары қазақ даласының неше ғасырдан бергі тарихының ашық алаң кең майданы болып келген. Талай хандар ордасын осы Ұлытауға тіккен, талай батырлар жасағын осы Ұлытауға орнатқан деп бағасын берген. Жезқазған өңіріне сапары барысында да мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұланғайыр жері бар, ұлы мұратты елі бар, бабалар жазған ұлы тарихы мен ұрпағы көз тіккен ұлы болашағы бар, менің халқым ұлы халық деген болатын. Президент пәрмен беріп, бұл аймақ қазір адам танымастай өзгеруде. 2012 жылғы Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулысына сәйкес, мынау Жезқазған Сәтбаев Ұлытау өңірінің кешенді даму жоспары әзірленген. Осы жоспарға сәйкес қаламызда 40 көп қабатты үйлер салынды. Сонымен қоса Нұрлы мекен атты шағын ықшам ауданы құрылды. Халық бірлігі мен мемлекет тұтастығы стелласы. Ұлытау өңіріндегі өрісті үрдіс ұлт рухын жаңғыртқан мәдени мұралардың бірі. Бұл жерге әуезовтер әулеті жиі келеді. Қария ұрпағына қазақ хандары олардың мемлекет басқарудағы батылдығы, даналығы мен көрегендігі жайлы айтып, тарихқа үнемі шолу жасап отырады. Ұлтының тарихын білген ұрпақ тозбай, озат дейді Сәбит ақсақал. Ұлытау ауданының тумасы Сәбит ақсақал мен Раушан апамыздың биыл отасқандарына 60 жыл. Қариялар 9 баладан 31 немере, 13 шөбере сүйіп отыр. Шаңырақтың кенжесі, үш баланың әкесі Қуанбек биыл мерейлі отбасы ұлттық байқауының Қарағанды облысы бойынша жеңімпаз атанды. Жалпы байқауға облыс бойынша 300-ге жуық отбасы қатысқан. Бірі спортқа жақын болса, енді бірі ғылымда жаңалық ашқан. Отбасы осы қасынан басталады ғой. Отбасының ең бірінші бас анасы, ана мойын, әке бас дейді. Біздің үйімізде, әулетімізде біз ата мен әжеден үлгі алып, сол кісілердің бірлігі, тәрбиесі содан қарап өсіп келе жатырмыз. Қарты бар елдің қазынасы бар деп неге айтамыз? Осы әке шешеміз қолымызда болған, ол осы үйдің берекесін, барлық отбасы әулетіміздің қара шаңырағы, қара қазығы барлығын осы жерге жинап, бала шағаның немере шөберелерінің бастарын жиып, осы жерден тәлім тәрбие алып отырады. Қуанбектің ата-анасы Қарагеңгір ауылында дүниеге келген. Бұл жұрт жоқшылықтың азабын тартқан уақыт болатын. Көп ұзамай соғыс оты шарпып, ауыл аймақтың бала шағасы қара жұмысқа ерте араласады. Бала Сәбитте қарап қалмады, анасына қарайласты, елді мекендегі жетім мен жесірге көмектесті. Түнделетіп шамның жарығымен сауатын ашқаны есінде, өмірдің түрлі сынағы оны сындырмады. Жігері мұқалмады, қайта қиындықтарға қарамастан өр боп өсті. Өзін қамшылап, жақсы адам болуға ұмтылды. Кеңес үкіметі кезінде ағамыз есепші боп жұмыс істеген, талай мекеменің тасын өрге домалатқан білікті маман. Саналы ұрпақ тәрбиелеу үшін салт-дәстүрімізді сақтау керек. Бірінші. Сосын ата-бабаларымыздан неше түрлі шешен көсемдер шыққан, солардың сөздерін халыққа ұғындыру керек. Біз былай болғанбыз. Сосын осындай дәрежеге жеткенбіз деген сияқты да дәрежеге көрсетіп отыру керек. Үлкендердің алдынан кесіп өтуді біледі, барлығын біледі. Сондықтан осы жағдайды еске ұстаған адамдар нәтижеге жетеді деп ойлаймын. Жай қабақ шытысқанымыз болмаса, жұдырықтап ұрып, не болмаса бірімізге біріміз көңіл қалдыратын сөз айтып көрген жоқпын. Ол шындық.
Сосын бала тәрбиесіне үйдің ішкі шаруасы да мен өзім. Бұлсы тауып беруші, мен өзім әрі қарай алып кетуші, үнемдеуші де өзім, жұмсаушы да өзім. Мектепте жүргенде сенің балаң оқымайды, сенің балаң бұзық, сенің балаң осындай деген ешқандай ештеңесіп көрген жоқ. Ешқандай балаларды. Бәрі өзі мектебін бітірді, бәрі де шақты істеді. Сонымен бәрінің өз алдында семьясы бар, үй жайы бар, шүкір тәуба. Шүкіршілік етемін Аллаға. Ешқайсына да кінәм жоқ, қоятын бәрі жақсы балаларым. Ешқайсына. Еліміз тәуелсіздік алғалы талай асуды бағындырды. Жағдай жақсарып, тұрмыс түзелді. Бірақ бүгінгі жеңіс жеңіл жолмен келмеді. Дағдарыстың дауылына дер кезінде қабылданған мемлекеттік бағдарламалар қалқан болды. Халық та қарап отырмады. Хам жасап, еңбек бәрін жеңді. Еңбек негізі абырой әперді. Еңбек адалдыққа үйретеді. Еңбек тәжірибе, тәрбие береді. Мені сүйтіп барып, жаңаға біздің дәстүрімізге қарап, біздің жаңаға өсуіміз, өрбуіміз, ұрпақтар атуымыз, ұрпақтардың жаңағыдай сонымен жүруі, соның бәрі осыны қайталанып, өздеріне, көздеріне жеткізіп отырса, сол жақсы тәрбие болады. Қой үстіне бұлттарға жұмыртқалаған заман еңбек етті, табыстап, ішіп жек кей болды. Ал үйді шалқайып жатып, әкеліп, аузыма салып деген ешкім ештеңе әкеп бермейді ол. Бейнетсіз рахат жоқ. Неге айтты? Бейнетсіз демей. Маңдайынан тер шыққа дүние табылмайды. Сол еңбекке тәрбие етті, осы балалардың бәрі еңбек жақты көрді. Қара жұмысқа тартынбайды. Еңбек адамның еңсесін көтереді. Жаһандық сын қатерлерде жығылмауға, керісінше алға ұмтылуға итермелейді. Сондықтан елбасы жалпыға ортақ еңбек қоғамына қарай 20 қадам атты бағдарламаны жариялап, әрбір азаматтың жұмыс істеуіне жағдай жасау мәселесін көтерді. Сондай-ақ жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасын бекітті. Дағдарыс дауылы алапат қуатынан айырылмай тұрған тұста еңбек адамына мұндай мүмкіндіктер жасаған мемлекеттер санаулы. Отан отбасынан басталады дегенге мен қосылам. Енді отан дегеніміз президенттен, премьер-министрден тұрады. Сол отанның президенті жаңағы отағасы, қаржы министрі отанасы болады. Солай енді ары қарай жалғаса береді деп ойлаймыз. Семьямызға мен қосылғанымызға міне 28 жыл болды. Бізді ата-анамыз кішкентайымыздан еңбекке баулады. Біз ата-анамыздан қалай еңбек етуді өзіміз көріп үйрендік, өйткені ол кісілер бел шешіп еңбектің нағыз қызуы ортасында жүрді. Қиын жұмыстан бастаған еңбектерін қызметпен аяқтаған төменнен жоғары көтерілді. Біз соның бәрін санамызға құйып өстік. Ол кісілер сендер мынай мамандық таңдаңдар деген жоқ, бізге тек оқыңдар, сендерде білім болу керек, еңбекпен білім қатар жүру керек деп, содан бәріміз жанұяда жақсы оқыдық. Орталық Қазақстан минералды ресурстардың қазынасы, республикамыздағы ірі индустриалды аймақ. Жалпы ауданның аймақтық өнім шығарудағы үлесі 9%-ден астам. Кен орындарының барланған қоры отын, электр қуаты, металлургия өнеркәсібін дамытуға мүмкіншілік береді. Жер қойнауындағы көмірдің мол қоры Қарағанды көмір алабында шоғырланған. Сонымен бірге 100% көкстелетін көмір де осында. Мыс кен орындары Балқаш маңымен Жезқазғанда, Маргенстің 100% Атасу мен Жезді аймағында. Қош келдіңіздер. Сіздер Сәтбаев қаласында тұрасыздар. Сәтбаев қаласы кеңселер қаласы. Қаныс Сәтбаевтың кім екенін білесіздер. Қаныс Сәтбаев осы Жезқазған ұлттау өңіріндегі кен өндірісінің негізін салған азамат. Алыптың ата тегі туған жері бейнеленген. Өздеріңіз білесіздер, Баянауыл өлкесінде туып өсіп, Россиядағы Томск қаласында білім алып, Қарсақтайға келіп, өзінің геологтық еңбек жолын бастаған. Қаныш Сәтбаевтың басшылығымен Сарыарқаның металлогендік және болжам карталары жасалды.
оны өндіріске ендіру арқылы Сарыарқа аймағында қара түсті және сирек кездесетін металдардың жаңа кендері ашылды. Аймақта ірі тау-кен металлургия кешені қалыптасты. Сол өндіріс орындарына тиесілі шахталарда Әуезовтердің де балалары еңбек етуде. 9-10 оқып жүргенде өзімше бір не ауылға бір айрасына келді. Артында қолдан істеген, артында ебелегі бар. Сондай істегім келген. Соның әлгі өзімше сызуын сызып қолмен, ондай қазіргідейше профессионалдық сызу жоқ қой, қолмен жаңа жаңағы көргем. Бірақ онда істей алған жоқ, қолымнан келген жоқ. Сосын үйде жүргенде өзі кішкентай кезімде ағайымдай қарағайдан мындай самолеттің сұлбасын соларды істейді тұғын. 91 жылы осы Жезқазғанға көшіп келдік. Сол көшіп жаңағы не комбинаттың эпицветмет, ол кезде эпицветмет деп аталды. Қазір головной институт. Соның конструкторский отделіне жұмысқа тұрдым. Кеншілер мамандығы әлемдегі ең ауыр әрі қауіпті жұмыс саналады. Шахтаға таңертең түсіп, кешке жер бетіне бірақ шығады. Ел экономикасының бір бөлшегін көтеретін кеншілердің еңбегі қашанда мақтауға лайық. Ерінбей еңбек еткен, талмай ғылым іздеген, жалықпай техника меңгерген адам келешек кепілі. Шахтер деген өзісіне жауапты болу керек, қорықпау керек. Оның астында жақсы шахтаның астында жердің бетіндегідей жұмыс емес, ояқта екі есе ауыр жұмыс, жауапкершілікті талап етеді. Ол шахтаға түскеннен кейін жан жағыңды бәрін өзің ең алуың керек. Жауапкершілігін алу керек. Жаныңдағы адамдар болады, олардың да жауапкершілігі мойныңда болады. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның әлеуметтік жаңғыруы жалпыға ортақ еңбек қоғамына қарай 20 қадам атты еңбегінде қоғамның қозғаушы күші еңбек адамын ерекше бағалап, беделін көтеру қажеттігін айтқан болатын. Себебі барлық экономикалық және мәдени байлықтар виртуалды қаржы институттармен емес, адамның еңбегімен жасалады. Ағалары жердің астында еңбек етіп жүргенде, Қуанбек жердің бетінде қала тұрғындарының жайлы өмір сүруіне барынша жағдай жасауда. 38 жастағы азамат Сәтбаев жылу, сумен жабдықтау кәсіпорны серіктестігінің участок шебері тозығы жеткен инженерлік желілерді анықтап, апаттың алдын алады. Бұл тұрғындардың қызмет ету негізі 20 жылға арналады. Олардың 20 жыл қызмет етуіне бұл тұрғындардың мынау әрбір диаметрдегі тұрғындардың талшинасына байланысты. Талшинасы не ғұрлым қалың болса, со ғұрлым қызмет ету көрсеткіштері жоғары. Егер қызмет ету көрсеткіштері жоғары болса, халықты, яғни қаланы қыс мезгілінде суық ауа райы кезінде бір қалыпты жылумен қамтамасыз етуге біздің де халықтың да сондай қызмет көрсетілуі жақсарады. Мен Қуанбекпен бірге жұмыс істеп көрдік, 4-5-6 жыл болды. Жақсы жұмыс істейді, ұйымшыл. Ол анау жұмыс уақытқа қарамайды, күн демейді, түн демейді. Қай кезде біз шақырады, мысалға авария болған кездерде де шақырады. Сол кездерде түні болсын, күні болсын шығады, арамызда жүреді бірыңғай. Жақсы жұмыс істейін, көмектеседі бізге. Еліміз 2010 жылдан бері үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасын жүзеге асырып келеді. Осы аралықта ірілі ұсақты 1000-нан аса кәсіпорын ашылған. Бұл дегеніңіз 100 000-нан аса жұмыс орны. Жаңа технологиялармен жабдықталған өндірісте жұмыс істейтін мамандардың білікті болуы басталды. Осы мақсатта автоматтандырылған өнеркәсіпте еңбек ете алатын, жаңа технологияларды қолдана білетін мамандарды дайындау ісі қолға алынғаны белгілі. Біздің мекемеміздің инженерлік желілердің жалпы ұзындығы 767 шақырымды құрайды. Және де біздің мекемеде 470 адам жұмыс жасайды. Біздің мекемемізде өте білікті мамандар жеткілікті. Және де оның ішінде айта кететін Әуезов Қуанбек жылу жүйесі цехының учаске бастығы. Ол кісі туралы айтатын болсақ, ол кісі өз жұмысына өте тиянақты, жауапты және де жақсы мамандардың бірі болып табылады. Және де еңбек қауіпсіздік ережелерін сақтау шараларында және қоғамдық жұмыстарға әрдайым атсалысып тұрады. Өз жұмыс қарамағындағы жұмысшылармен өте жақсы қарым-қатынаста етене жұмыс жасайды. Адамды адам еткен еңбек дейді Қуанбек. Ол өзінің қажырлы адал еңбегінің арқасында еңбек ұжымында сыйлы.
өзіне жүктелген жұмысты тиянақты орындай білгендіктен де кәсіпорын басшылығы оны мерейлі отбасы ұлттық байқауына лайықты деп ұсынған. Додада аты оза шапқан әуезовтер жұмысшы мамандықтарын насихаттап, өндіріс саласына жастарды машықтандырып, еңбекшілер династиясындағы көп жылдық дәстүрді сақтап келеді. Бақыт өзінің қасындағы адамдардың жақсы өмір сүргені, аман сау болғаны, соларға жетістікке жеткен, соларға қарап қуанып жүргенін деп ойлаймын. Бақыт деген ол бір неге сыйғыза алмайсың ғой. Әркім әртүрлі нәрсені айта алады бақыттың. Өзіңнің балаң бір жетістікке жетсе, соның өзің бақытты болып есептелетін. Немерең жүгіріп, өткенде немереміз жүгіріп жатыр, еңбектеп жүрген жүгіріп жатыр. Соған әжептәуір қуанып отырмыз. Сол да бақыт сияқты. Жұмыстан кіріп келгенде ата деп алдында, талдан деп алдынан алып шыққанда соның өзі бақыт. Ер азамат үшін намыс деген ол отанның намысы бар, отбасының намысы бар, жеке өз намысым бар. Солардың әрқайсысын жіктемей, бөлмей, жалпылама түрде соны бәрін намыс деген сөзге қосып, ешқашан берілмеу керек қой. Сарықымыз сапырып, тамсандырған ауылым. Осы домбыраны осындай шаршағанда, осындай демалыс алаңдарында өзімізбен бірге алып жүріп, қазақ болғасын қазаққа насихаттап жүрсек деген ойымыз бар. Қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра демекші. Осы қазақпен бірге туғандай төл аспабымыз мәңгілік елмен бірге, қазақ елмен бірге жасай берсе екен деп ойлаймыз. Ұлы дала дүбірі қара домбыраның күмбірінде. Алаштың асыл мұраты, ұлттың рухы, қазақтың басын торлаған ауыр кезеңдерде қуанышта, жұбанышта болған бабалар үнінде ұлы даланың ұлы тарихы өріліп жатыр. Бұл санадағы сілкініс, бұл мәңгілік елдің ұлы идеясы. Мемлекеттің саяси және экономикалық еркіндігінің кепілі тәуелсіздік болса, сол тәуелсіздікті баянды ету үшін мына сіз бен біз өз ошағымыздағы оттың түзу болғанын қамтамасыз еткеніміз жөн. Сонда ғана ел абыройы асқақтап, әуезовтер сынды мерейлі отбасылар сан артады.